Саламатсыздар ма? Еңбекті қорғау пәні бойынша екінші тақырып еңбекті қорғауды басқару жүйесі. Сабақта қарастыратынымыз үш сұрақ. Біріншісі еңбек құқығының негіздері, екінші сұрағымыз еңбекті қорғауды басқару және үшінші сұрағымыздың тақырыбы еңбекті қорғауды ұйымдастыру. Персоналдың еңбегін қорғаудың негізгі бағыттары. Ол 5 бағыттан тұрады. Біріншісі, еңбекті қорғауды басқару. Бұл 4 пункттен тұрады. Еңбекті қорғауды мемлекеттік нормативтік талаптарының енгізетін әзірлеу. Еңбекті қорғау қызметін құру. Еңбекті қорғау жөніндегі іс-шаралар жоспарлау және персоналдың қауіпсіз еңбек жағдайларын қамтамасыз ету мәселелері және жазатайым оқиғалар бойынша статистикалық есептілік. Екінші бағыт – қызметкерлерді еңбекті қорғау бойынша оқыту және кәсіптік даярлау. Бұл бірнеше міне алдыңызда көргенде бірнеше пункттен тұрады. Үшінші бағытымыз – қауіпсіз еңбек жағдайларын қамтамасыз ету. Төртінші – еңбек процесін кәсіби аурулардың алдын алу және жазатайым оқиғадан немесе кәсіптік аурудан келтірген зиянды өтеу. Бірінші сұрағымызға көшсек, еңбек құқығының негіздері. Негізгі принциптері еңбек қатынастарын құқықтық реттеу. Бұл жерге кіретін алдарыңызда міне келтіріп қойып отырмын. Бұған кіреді еңбек бостандығы, мәжбүрлі еңбекке тыйым салу, жұмыссыздықтан қорғау. Әрбір жұмыскердің әділ еңбек жағдайларын негізгі принципке жататындағы әрбір қызметкердің әділ жалақыны уақытлы және толық мөлшерде төлеу құқығын қамтамасыз ету. Жұмыс бойынша ілгерілеуге қызметкерлердің мүмкіндіктерін тендігін кемсітпеушіліксіз қамтамасыз ету. Жұмыскерлер мен жұмыс берушілердің өз құқықтары мен мүдделерін қорғау үшін бірігу құқығын қамтамасыз ету. Бұған тағы кіретіні қызметкерлердің ұйымды басқаруға заңда көзделген сандарда қатысу құқығын қамтамасыз ету. Еңбек қатынастарын мемлекеттік және шарттық реттеуді ұштастыру. Әлеуметтік әріптестік қызметкерге еңбек міндеттерін атқаруына байланысты келтірген зиянды өтеу мүмкінділігі. Әркімнің еңбек құқықтары мен бостандықтарын мемлекеттің қорғауына құқығын оның ішінде сот тәртібімен қамтамасыз ету. Және ұжымдық еңбек даярлауын шешу құқығын қамтамасыз ету, дауларын шешу құқығын қамтамасыз ету, еңбек шарты тараптарының жасалған шарттарын талаптарын сақтау міндетін, кәсіптік одақтар өкілдерінің еңбек заңнамасының сақталуына кәсіподақ бақылау жүзеге асыру құқығын қамтамасыз ету, еңбек қызметі кезеңінде қызметкерлердің өзінің қадір қасиетін қорғау құқығын қамтамасыз ету және де қызметкерлерді міндетті әлеуметтік сақтандыру құқығын қамтамасыз ету кіреді. Еңбек заңнамасы әрекетінің негізгі бағыттары. Еңбек қатынастары тараптарының мүдделерін, мемлекеттік мүдделерін оңтайлы үлестіруге қол жеткізу үшін қажетті құқықтық жағдайлар жасау. Сондай-ақ еңбек қатынастарын және олармен тікелей байланысты өзге де қатынастары. Бұған кіретіні міне алдыңызда көрсетіп қойғандай, бұл еңбекті ұйымдастыру және еңбекті басқару, жұмыс берушіде жұмысқа орналасуға, тікелей осы жұмыс берушіде жұмыскерлерді кәсіптік даярлауға, қайта даярлауға және олардың біліктілігін арттыруға, әлеуметтік әріптестік, ұжымдық келіссөздер жүргізу,
ұжымдық шарттар мен келісімдер жасау, еңбек жағдайларын белгілеуге және заңды көзделген жағдайларда еңбек заңнамасын қолдануға, жұмыс берушілер мен жұмыскерлердің еңбек саласындағы материалдық қауіптілігі, еңбек заңнамасының сақтауын қадағалау және бақылау және еңбек даярлауды шешу кіреді. Еңбекті қорғау жөніндегі негізгі заңнамалық актілер. Бұл заңдардан және заңға тәуелді актілерден тұрады. Заңдар. Негізгі заңдарымыз бұл 1995 жылы 30 тамызда республикалық референдумда қабылданған Конституциясы Қазақстан Республикасының. Конституциямызда бұл жұмысшылар мен қызметкерлердің еңбек ету құқығына, қызмет пен кәсіп түрін еркін таңдауға, жұмыс аптасын, жұмыс уақытының ұзақтығын белгілеу арқылы демалу құқығына, жыл сайын ақылы демалыстарға, апта сайын демалыс күндеріне кепілдік береді. Келесі заңымыз бұл еңбекті қорғау туралы. 1993 жылы 22 қаңтарда Қазақстан Республикасының жоғары кеңесінің қаулысы шыққан. Келесі қолданысқа енгізілген бұл еңбек кодексі 2007 жылы 15 мамырдағы және Қазақстан Республикасының субъектілерінің заңдары. Келесі заңға тәуелді актілер. Бұл Қазақстан Республикасының президентінің нормативтік сипаттағы жарлықтары, Қазақстан Республикасының үкіметінің қаулылары, Қазақстан Республикасының еңбек және әлеуметтік даму министрлігінің басқа министрліктер мен ведомстволардың ведомствоаралық нормативтік актілер. Қазақстан Республикасының субъектілерінің атқарушы билік органдарының нормативтік актілерде тұрады. Осы еңбекті қорғау саласы бойынша ең бір жетістіктің бірі еңбек қауіпсіздігі стандарттары жүйесінің мемлекеттік стандарттарын құру. Еңбек қауіпсіздігі стандарттарының жүйесі дегеніміз ол еңбек қызметі процесінде қауіпсіз және еңбек жағдайларын қамтамасыз етуге, жұмыскерлердің өмірі мен денсаулығын сақтауға бағытталған ұйымдастырушылық, техникалық, метрологиялық, санитарлы, гигиеналық сипаттағы талаптарды, нормалар мен қағидаларды қамтитын өзара байланысты стандарттар кешені. Алдарыңызда көрсетіп қойғаным стандарттың белгілеуі. ГОСТ деп тұрғанымыз бұл индекс болып жатады, мемлекеттік стандарт. Міндетте 12 деген сан бұл стандарттың еңбек қауіпсіздігі стандарт жүйесінің кешеніне тиесілігі. Келесі X деп беріп отырған бұл сан стандарт тобы. Келесі 3 сан белгілейтін бұл топтағы стандарттың реттік номері. Және соңғы 2 сан стандарт бекітілген жылын көрсетеді. Еңбек қауіпсіздігі стандартының жүйесі 10 топтан тұрады. 0-ден бастап 9-ға дейін. Алдарыңызда көріп отырғандай 0-ден бастап 5-ші топтың аттаулары бар. Қалғаны 6 мен 9-ші топтарымыз бұл резервте тұрған. Топтың атауы. 0-дің атауы ұйымдастыру әдістемелік стандарттар деп аталады. 1-ші атауы топтың қауіпті және зиянды өндірістік факторлардың түрлері бойынша талаптар мен нормалардың стандарттары. 2-ші топқа кіретін өндірістік жабдыққа қойылатын қауіпсіздік талаптарының стандарттары. 3-ші топтың атауы өндірістік процестерге қойылатын қауіпсіздік талаптарының стандарттары. 4-ші жұмысшыларды қорғау құралдарына қойылатын талаптар стандарттары. Және 5-ші өндірістік ғимараттарға, үй-жайларға қойылатын қауіпсіздік талаптарына арналған
стандартта. Алдарыңызда көрсетіп қойғаным, әр түрлі топтардағы еңбек қауіпсіздігі стандарттарының жүйесінің мысалдары. Мысалы, мына жерде көрсетілген ГОСТ дегеніміз государственный стандарт, мемлекеттік стандарт немесе 12-ші бұл стандарттың кешені деп айтуға болады. 0 дегеніміз бұл топтың атауы. 0 деген топтың атауы бұл индустриялық системелік стандарттар керек деген сөз. Мына жерде алдыңызда көріп тұрғандай еңбек қауіпсіздігінің оқытуды ұйымдастыру жалпы ережелерден тұрады. Келесі мына 3 санымыз 004 дегеніміз бұл стандарт топтағы стандарттың реттік номері. Және 90 деген сан бұл білдіреді стандарт бекітілген жылы. Және келесі тағы да мына жерде алдыңызда көріп отырғандай келесі 0 деген стандарт тобымыз бұл 1 деген стандарт тобымыз бұл қауіпті және зиянды өндірістік факторлардың түрлері бойынша талаптар мен нормалардың стандарты. Стандарттың аты электр қауіпсіздігі, қорғаныс жерге қосу 0-ден. Және келесі мына 2 дегенімізді мына жерден өздеріңіз көріп тауып алуыңызға болады. Келесі қарастыратынымыз жаңағы айтып кеткен еңбек қорғау жөніндегі мемлекеттік стандарттың атаулары. Әр жаңағы айтып отырған 0 топтың атауы, 0, 0, 1, 4 дегендеріміз нені білдіреді? Мысалға мен біреуін қарастырып кетейін. Топтың атауы 12-ді 0 дегеніміз бұл жүйені құру негіздерінің ұйымдастырушылық әдістемелік стандарттары дедік. Еңбек қорғау стандарттарының жүйесінің құрылымын, міндеттерін, мақсаттары мен таралу салаларын, еңбек қауіпсіздігі саласындағы терминологияны, қауіпті және зиянды өндірістік факторлардың жіктелуін, еңбек қауіпсіздігін бағалау әдістерін белгілейді. Бұл жаңағы 0 деген тобымыз. Ары қарай міне қалғандарын оған тоқталмай қояйық. Еңбекті қорғау жөніндегі нормативтік техникалық құжаттамаға мыналарды жатқызамыз. Ол еңбекті қауіпсіздігінің стандарттары. Мына жерде қысқаша берілсе, мемлекеттік стандарт дегеніміз, міне мемлекеттік стандарт деп белгіленеді. Салалық стандарт дегеніміз СТ. Республикалық стандартымыз РСТ. Кәсіпорындардың стандарттары енді бұл жерде орысша беріліп тұр, стандарт предприятие деп. Келесі құрылыс нормалары мен ережелері. Санитарлық нормалар мен ережелері. Қауіпсіздік техникасы және өндірістік санитария ережелері. Және кіретін тағы да нұсқаулықтар, нұсқаулар мен басшылық техникалық материалдар және ережелер. Бұл нормативтік техникалық құжаттама. Мемлекеттік және қоғамдық бақылау, еңбекті қорғау талаптарын сақтау. Мемлекеттік бақылауға кіретіні бұл Қазақстан Республикасының прокуратурасы, еңбек инспекциясы, мемлекеттік еңбек инспекторы және өзге де лауазымды адамдар. Мемлекеттік бақылауға әрине тағы кіретін экологиялық, технологиялық және атомдық қадағалау қызметі. Бұл қызметі келесі өнеркәсіптік, экологиялық, энергетикалық, санитарлық, эпидемиологиялық тұрады. Қоғамдық бақылау. Бұған кіретіні кәсіптік бірлестіктер, одақтар. Құқықтық және техникалық еңбек инспекциялары. Кәсіптік еңбек инспекторлары. Қорғау жөніндегі уәкілетті тұлғалар. Және ұйымның еңбекті қорғау жөніндегі комитеттер, комиссиялардан тұрады. Еңбекті қорғаудың мемлекеттік нормативтік талаптарын бұзғаны үшін жауапкершілік. Қолданыстағы заңнама құқықтық жауапкершіліктің түрлерін белгілейді. Ол қандай? Ол тәртіптік, әкімшілік, қылмыстық, материалды және азаматтық құқықтық болып келеді. Келесі екінші сұрағымызды қарастырсақ, еңбекті қорғауды басқару.
Еңбекті қорғау саласындағы мемлекеттік саясаттың негізгі бағыттары алдарыңызға келтіріп отырмын. Тек бірнешеуін қарастырып кетсек, бұл қызметкерлердің өмірі мен денсаулығын сақтау басымдығын қамтамасыз ету. Еңбекті қорғауды мемлекеттік басқару. Еңбек қорғау талаптарын сақталуын мемлекеттік қадағалау мен бақылау. Қоғамдық бақылауға жәрдемдесу. Ауыр жұмыс және өндіріспен еңбекті ұйымдастыруының қазіргі заманғы техникалық деңгейдегі жойылмайтын зиянды немесе қауіпті еңбек жағдайлары бар жұмыс үшін төлем ақы белгілеу. Бұған тағы кіретін еңбекті қорғау жөніндегі іс-шараларды қаржыландыру мемлекеттің қатысуы. Еңбек қорғау саласында халықаралық ынтымақтастық. Қызметкерлер жеке және ұжымдық қорғану құралдарымен қамтамасыз ету тәртібін белгілеу. Не осы бағыттардан тұрады. Келесі, еңбекті қорғау саласындағы мемлекеттік саясат. Бұл міне 4 пункттен тұрады. Жоспарлау, ұйымдастыру, бақылау және бағалау. Және 4-шісі, еңбек жағдайларын жетілдіру жөндегі іс әрекеттер. Әр тараудың өздері бірнеше пункттерден тұрады. Келесі қарастыратынымыз еңбекті қорғауды мемлекеттік басқару. Алдарыңызда көріп отырғандай, ол жүйе құрылымын құру, еңбекті қорғау бойынша іс-шараларды жоспарлау, еңбекті қорғау бойынша іс-шараларды ұйымдастыру, іс-шаралардың тиімділігін бақылау. Бұның бәрі жұмысшылардың қауіпсіз еңбек жағдайларын және жазатайым оқиғаларды қамтамасыз ету мәселелері бойынша талдау және статистикалық есепті білдіреді. Еңбек қорғау саласында мемлекеттік реттеу. Бұл міне үш жаңа пункттен тұрады. Еңбек инспекциясы органдары, арнайы уәкілетті органдар жекеленген салалардағы жергілікті қадағалаулар және ведомствошілік мемлекеттік бақылаудан тұрады. Еңбекті қорғау басқару жүйесі. Еңбекті қорғау басқарудың мемлекеттік жүйесі Қазақстан Республикасының заң шығарушы және атқарушы билік органдары мен оның субъектілерінің жұмыс берушілер бірлестіктерінің кәсіптік одақтардың және өзге де өкілді органдардың еңбек қорғау саласындағы мемлекеттік саясаттың негізгі бағыттарын іске асыру. Ұйымдық техникалық, санитарлық гигиеналық, өзге де іс-шаралардың негізгі бағыттарын іске асыру жөніндегі бірлескен іс-қимыл ұйымдастырушылық нысандары мен әдістерінің еңбек қызметінде адам денсаулығы мен жұмыс қабілеттілігін сақтау болып келеді. Еңбек инспекциясының негізгі міндеттері. Бұл алдарыңызда көрсетіліп отырғандай, қауіпсіз еңбек жағдайларына құқықты қоса алғанда, азаматтардың еңбек құқықтары мен бостандықтарын сақталуын және қорғалуын қамтамасыз ету. Жұмыс берушілерді еңбек заңнамасы және еңбек құқығы нормаларын қамтитын өзге де нормативті құқықтық актілерді сақталу қамтамасыз ету және жұмыс берушілер мен қызметкерлерді еңбек заңнамасының әдістер туралы ақпаратты қамтамасыз ету және тағы басқалары тұрады. Қадағалаулар. Өндірістегі жазатайым оқиғаларды себептерін зерттелейді және оларды алдын алу жөндегі шараларды әзірлейді және тағы осы міне басқа жұмыстар кіреді. Еңбекті қорғау басқарудың негізі функцияларына кіретіні ол өндірістік қауіпсіздік және еңбек жағдайларын талдау, еңбек қорғау жөніндегі іс-шараларды жоспарлау, еңбек қорғауды ұйымдастыру, еңбек жағдайларын және объекті қорғауды бақылау және еңбек қорғау бойынша жұмысты ынталандыру. Үшінші сұраққа көшсек, еңбекті қорғауды ұйымдастыру. Ұйымда еңбекті қорғау ұйымдастыру. Ұйымның еңбекті қорғау басқару жүйесі
ұйымдық құрылымды, еңбекті қорғау жүйе саясатын дамыту, жүзеге асыру, қол жеткізу, қарау және қолдау үшін іс-әрекеттерді, міндеттерді, әдістерді, сондай-ақ ұйымды жұмысына байланысты, тәуекелді бақылайтын жалпы басқару жүйесінің бөлігі болып табылады. Ұйымдағы еңбекті қорғауды басқару жүйесінің негізгі міндеттері. Алдарыңызға келтіріп отыр, міне бірнеше міндеттері. Мен жерде мен қысқаша айтып кетсем, өндірістік жарақаттар мен кәсіби аурулардың есептерін талдау кіреді. Жазатайым оқиғалар мен аварияларды пайда болу себептерін тексеру. Негізгі тәуекелдерді бағалау, есепке алу және нормалар, және тағы да осы басқа функциялардан тұрады. Еңбекті қорғау қызметінің негізгі міндеттері, алдарыңызға мына келтіріп отырғандай, бұл қызметкерлердің еңбекті қорғау талаптарын орындауын қамтамасыз ету бойынша жұмыстарды ұйымдастыру, құқық актілерін сақтауын бақылау, өндірістік жарақаттың кәсіптік ауруларын және өндірістік факторлардың туындаған аурулардың алдын алу, еңбекті қорғау мәселелері бойынша ұйым қызметкерлерін консультация беру, еңбек қорғау бойынша озық тәжірибені зерттеу және тарату, еңбекті қорғау мәселелерін насихаттау болып келеді. Еңбекті қорғау жөніндегі уәкілдер арқылы ұйымның кәсіподақ комитетінің еңбекті қорғау міндеттерін шешуге қатысады. Еңбекті, бұлда алдарыңызға келтіріп қойып отырмын, еңбекті денсаулықты және қоршаған табиғи орта қоршау бойынша жұмыстарды жақсартуға бағытталған ұсыныстарды әзірлейді және шешімдерді әзірлеуге қатысады. Еңбек туралы заңнаманың, еңбекті қорғау туралы заңдардың бақылауды ұйымдастырады және жүргізеді, сақталуының осы актілердің бәрін. Еңбекті қорғау жөніндегі уәкілдер мен бірлескен комитеттердің мүшелерін оқытуды ұйымдастырады және жүргізеді. Қызметкерлерге еңбекті, денсаулықты және қоршаған табиғи ортаны қорғау мәселелері бойынша қажетті консультациялық көмек көрсетеді. Сондай-ақ тағы да міне келесі жұмыстарға қатысады. Еңбекті қорғау жөніндегі нұсқауларды және еңбек қорғау және кәсіптік аурулардың профилактикасы мәселелерін регламенттейді, нормативтік құжаттарды әзірлейді және келісуде. Осылардың бәрі міне жаңағы кәсіподақ комитетінің жұмыстарына кіреді, міндеттеріне кіреді. Сонымен осы сұрақтың аяғында бақылау сұрақтары беріліп отыр. Бірінші сұрағымыз: еңбекті қорғау бойынша нормативтік техникалық құжаттаманы атаңыз. Екінші сұрақ: еңбекті қорғауды басқару дегенді қалай түсінесіздер? Және үшінші сұрақ: еңбекті қорғауды басқарудың қандай функциялары бар деген сұрақтарға жауап беріңізді өтінеміз. Осымен